Мәт. Созу әріптері. Олар үшеу. Әлиф, вау, я. Мәт әріптері сукунды болып келеді. Бірақ сукун жазылмайды. Енді оқылына кесек. Харекетті фәтхәл әріптен кейін әлиф әріфі келсе, не болып созылып оқылады. Харекетті дәммәл әріптен кейін вау әрпі келсе, болып созылып оқылады. Харекетті кәсірі әріптен кейін я әрпі келсе, болып созылып оқылады. Созу әріптерін мәт әріптері деп атаймыз. Дыбыстаған кезде артығымен созамыз. Енді осыларды дыбысталу мысалымен көрсек. Қайталап отырыңыздар. У, И, Б, Бу, Би, Т, Ту, Ти, Ф, Фу, Фи, Дж, Джу, Джи, Х, Ху, Хи, Хо, Ху, Хи, Д, Ду, Ди, ذ, ذو, ذي, را، رو، ری، ز، زو، زی، س، سو، سی، ش، شو، شی، صا، صو، صی، ضا، ضو، ضی، طا، طو، طی، ظا، ظو، ظی، ع، عو، عی، غا، غو، غی، ف، فو، فی، قا، قو، قی، ک، کو، کی، ل، لو، لی، م، مو، می، ن، نو، نی، ه، هو، هی، و، وو، وی، ی، یو، ی.